Калкам, мен Лермонтов, Пушкин де емес, Есенеймін демедім ешкімге мен. Қазақтың қара өлеңі құдіретім, онда бір сұмдық сыр бар естілмеген. Жат жерді жастанғанда жазатайым, қанымен жазды мүмкін ағатайым. Қасиетіңнен қара өлең айналайын, қазақтың дәл өзіндей қарапайым. Түзу-түзу жыртылған таспадайын, қамшы өремін таспадан басқадайын. Қаламасаң қамшымды аулақ жүргін, қарашы үйдің есігін қақпағайын. Түзу-түзу жыртылған аңыздайын, аңызыма неге нәр тамызбайын. Қара өлеңі қазақтың қаза болса, қара көзден неге қан ағызбайын. Біреу жаңа болсаң да тоздың дейді, біреу қалып тұрса да оздым дейді. Шыдай алмай осыған шыға келсең, шыда, шыда, төзген жөн, төзген дейді. Біреу тыныш тұрсаң да қоздың дейді, қарашығын ағы бұл көздің дейді. Шыдай алмай осыған шыға келсең, шыда, шыда, төзген жөн, төзген дейді. Төзер едің, апырай еңіретіп, алтынды мыс, мысыңды темір етіп, орманды шоқ, шоғыңды көмір етіп, өмір өтіп кетпей ме, өмір өтіп. Өзгелерге бере алмадым ырысты, керек болса үлкендермен ұрыстым. Менің жолым қате болсын бәрібір, мен бақытты болу үшін тырыстым. Ұнатқанды шақырмадым, жасыттым. Мені қойшы, мен өлеңге ғашықпын. Өз-өзімнен жиіркеніп жүрсем де, сүю үшін бәрін бірдей асықтым. Мен сенемін барлық бірдей ырымға, үміт алып өсу үшін шынында. Ғажайыпқа сенемін мен бір күні, ғажайыптан жаратылған бұрында. Көргенім жоқ анама да еркелеп, мені содан алды мұңдар жетелеп. Бала болып көргенім жоқ мен бұрын, ақыл тісім өсіп кеткен ертерек. Өзгелерге бере алмадым ырысты, керек болса үлкендермен ұрыстым. Менің жолым қате болсын бәрібір, мен бақытты болу үшін тырыстым. Нәлеті мынау нарыққа мен ішпеген у мен заһар қалып па? Соның бәрін өзегімнен өткіздім, зардаптары тимесін деп халыққа. У сойқылы, удың бәрін мен іштім, тауқыметпен тағдырым деп тоғыстым. Кеудемді кеп қапқан удан қашпадым, қолдағанын кім біледі не күштім. Шинелінен шықтым демен көкілдің, құрсағынан тудым таза елімнің. Заманымның запыранын жұтқанмын, қалағаны тазалығы тегімнің. Бәукеңдер мен шерхандардың көйлегін киіп алып кимеледім, сөйледім. У мен зәрдің иісін сезсе зытады, тышқан аңдып тұштандаған кей бөрің. Таңсық болмас тауқыметке таң қалу, қайманаға қиын бірақ аңғару. Әлі талай ақындарға азық болады ау, Құнанбайдың баласынан қалған у. Өмір жайлы сұрай берме сен менен, өмірді мен әлі зерттеп көрмегем. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, қан майданнан жалғыз ұлы келмеген. Жесір әйел бір нәресте көрмеген, жетім шалды бал орнына тербеген. Өмір жайлы не түсінем мен деген, өмір жайлы сұрай берме сен менен. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, өмірінде кегі кеткен өлмеген. Жалған айтып танылғанда көлденең, ақиқаттың аппақ туын бермеген. Содан сұра, содан сұра өмірді, нені көрді, нені сезді, не білді. Неге ақылды ақымақтан жеңілді, біреу жылап, біреу неге көңілді. Содан сұра, содан сұра өмірді. Бұл да бір біткен өлең, тәмам ойлар. Таңға дейін таңғалып дама ойлар, жүрген шығар тасталған парақтарға. Қоқыста бітпеген тарам ой бар. Жазамын боп жүргендей өлеңге зар, жарығы ерте сөнген өлең де бар. Керек жолды бермейді шыңғыр мейлі, шабыт атты естімес керең базар. Кей өлеңнің болып жүр жасы қысқа, астарлы ой жаза алмайсың асығыста. Ұста соғар алмас қылыш уақыты көп, жақсы өлең жазады ғашық ұста. Кей өлеңде болмайды мүлде қисын, өлең жаздым кім үшін, кімге дейсің. Төрт жол өлең қинаса таңға дейін, таңғалмайсың, жарытып үндемейсің. Өлең, өлең, өлеңге уақыт керек, үзіліп кетсе қайтем уақыт кенет. Барлығындай ақынның бақыт іздеп, менің де боз таңдарым атып келеді. Өлең, өмірге керек бәлкім, жасап жүр өздерінше керекті әркім. Өмір үшін өзгерген жандар да көп, өлең үшін өзгерсем демек қалпым. Я, Құдайым, не берсең де арнап бер, алтын балық ілінетін қармақ бер, бақыт бер де, сол бармақтай бақытты басып тұрар батпандай бір салмақ бер. Және дос бер, айтқанымды мақұл дер, жүйрік бер де, соған шыдар тақым бер. Мен жазбаған, жұрт жазбаған жыр сыйла, соны ұғатын жүректерге ақыл бер. Бізді күтіп тұрса алда биіктер, шапағатты шуағыңды құйып көр, абырой мен даңқыңнан да аяма, және соған майыспайтын иық бер. Күрсініп көкірегім, жылайды ішім, өсемін бе, өшемін бе, Құдай білсін. Қанды дағын жүректің қалдырайын, қаласа біреу-міреу сұрай жүрсін. Көрсінде жүрегімнің аққан қанын, ақ қағазда жол-жол боп жатқандағын. Байқап бір қарасында іздегендер, жаудырсын мақтауларын, даттауларын. Еркелеп мен өмірді кешіп жүрем, шаттығым мұңымда бар, несін бүгем. Кей-кейде сүрінсем де, түңілсем де, алайда жоғалтпадым есімді мен. Жақпадым жауыздықпен аққа қара, жатсынып жатқаным жоқ жатқан ала. Гаванға құлап түскен ақ шағала, жырымды тірілтем деп әурелендім, мастанбай ақын деген атқа ғана. О, муза, тағдырыма иемісің, күрсініп көкірегім күйеді ішім, мен сені келгенім жоқ жаңартуға, сен мені жаралғансың сүйеу үшін. Желтоқсанда желді ысқырық әні бар, желтоқсанда көз жасымның мәні бар. Қыршын кеткен өрендерге жан күйсе, желтоқсанда қуаныштың дәмі бар. Желтоқсанда қандасымның қаны бар, ұлтым деген бейкүнәнің жаны бар. Адам құрлы көрмеген сол батырын, желтоқсанда ата-ананың зары бар. Желтоқсанда ұлтым деген қамығар, кескініңді абыроймен танып ал, шырылдаумен шындық туын көтерген қайраттардың болашаққа қамы бар. Шетел жаққа мойын бұрған жігіттер, сөздерімді ақылменен қабыл ал. Қатын десе арланады арыстан, құлаққа емес, бойға намыс тағыңдар. Елімдеумен еміренер ерлерім, ел алдында бояусыз да танылар. Жан даусымды құлағыңа тағып ал. Желтоқсанда нәзік жандар табылар, мұзға сүйреп иттер балық қағынар, ләззаттар мен Сәбираның жан даусын тәуелсіздік ақ моншақ қып тағыңдар. Желтоқсанда мұздақ оты жағылар, құрбандардың әр жүректе тағы бар. Жаңа жылдан артық бізге мереке, тәуелсіздік дейтін ұлы бағы бар.